Қайырлы күн қымбатты көрермен, сағат 12:30, демек дүйсенбінің тікелей эфирінде «Не дейміз» психологиялық бағдарламасы бүгінгі шығарылым эмоция тақырыбына арналмақ. Жалпы күйбең тіршілікпен күнделікті қуанамыз, жылаймыз, күлеміз, ашуланамыз. Ал білесіз бе, психологтардың айтуы бойынша адамда ақылдың екі түрі болады екен – логикалық және эмоционалды. Көбінесе эмоционалды интеллект бүгінгі біздің өмірімізде маңызды, себебі адамдармен қарым-қатынас орнатуда, жалпы өмірде жетістікке жетуде ең қажетті факторлардың бірі. Ал эмоцияны қалай басқарамыз? Эмоция бізге не береді? Бүгінгі бағдарламамыздың шығарылымында дәл осы тақырыпты талқылайтын боламыз. Және біздің студиямыздың қонағы Аңсағаным Маратқызы, психолог, бізге тақырыпты жан-жақты талқылап беретін болады. Аңсағаным Маратқызы, қош келдіңіз бүгінгі біздің студиямызға. Жаңа айтып кеттік, эмоция бірнеше түрлі болады, жалпы адам күнделікті өмірде байқамай қалып жатамыз. Эмоция дегеніміз не? Бірінші соны түсіндіріп алайық, содан кейін талқылауды бастаймыз. Қайырлы күн, құрметті көрермендер, шақыртуларыңызға үлкен айтамын. Жалпы эмоция дегеніміз, бұл біздің ішкі дүниеміздің тілі деп айтсақ болады. Эмоция біздің өмірде кездесетін әртүрлі жағдайларға біздің жауап беруіміз. Ол мысалы біздің адамдарға деген көзқарасымызды білдіреді, қоршаған ортаға деген мысалы әртүрлі өмірлік ситуацияларға байланысты біз жаңағы өзіміздің түрлі эмоциямызды реңкке беріп, жаңа соны сараптап, біз өзіміздің ішкі дүниемізде не болып жатқанын көрсетеміз. Жалпы енді эмоциялар ол біздің өзімізді түсінуге, өзгені түсінуге, жалпы өзімізді тануға, өзіміздің эмоцияларымызды басқаруға, дер кезінде сол эмоцияларымызбен жұмыс жасауға септігін тигізеді. Жалпы біз сол эмоцияларымызды танып, біліп, өз эмоцияларымызды қабылдап, түсінген уақытта біздің өзімізде эмпатия болады. Ал эмпатия деген ол өте жақсы сапа. Жалпы біз эмпатия егер бойымызда қалыптасатын болса, біз өзімізді түсінеміз, эмоцияларымызды түсінеміз, және өзгелердің де жағдайын түсінеміз, олардың да эмоцияларын түсінеміз, және біздің бойымызда жанашырлық, қамқорлық сияқты қасиеттер қалыптасып отырады. Сондықтан эмоцияларды жалпы эмоциялық сауаттылық деген бар, эмоционалдық интеллекті деген бар. Әрқашан біз оны жоғары дамытып отыруымыз керек. Ал егер біз өзіміздің эмоциямызды түсінбейтін болсақ, оны дер кезінде шығара алмайтын болсақ, біз денемізбен, жан дүниемізбен, ішкі дүниемізде баланс болмайды. Яғни біз соның әсерінен әртүрлі жаңағы ауруларға ұшырап отырамыз. Яғни сондықтан эмоцияны да, сезімді де шығарып отыру керек. Және оны біз шығарғанда да балансын ұстап отыруымыз керек. Оның қандай адамда енді жағымды эмоция деген болады, жағымсыз эмоция деген болады. Көбіне біздің жалпы адамдармен қарым-қатынас құру ол өте жақсы, керемет сапа. Сондықтан бұл жерде жағымды эмоцияны көбірек қолдануымыз керек. Және егер біз өзіміздің эмоциямызды шығара алмайтын болсақ, біз неге шығара алмай атырмыз, мүмкін менің денемде бір қандай да бір ақау болар, менің денсаулығымда бір кінәрат болар деп, жалпы өзіміздің жан дүниемізбен, ішкі жан дүниемізбен, сыртқы жанымызбен, тәнімізбен байланыса отырып, жалпы өзіміздің эмоцияларымызды басқаруды үйренуіміз керек. Ал эмоциясын тани алмаған адам, эмоциясын дер кезінде шығара алмаған адам, өзін түсіне алмаған адам ол жетістікке жетпейді. Ол көбіне құлдырауға ұшырап жатады. Сол себепті жалпы эмоционалдық интеллект деген өте маңызды дүние. Осы дағдыларды бойымызда қалыптастырып отыруымыз керек. Дұрыс айтасыз. Енді жалпы эмоция, жалпы адам әртүрлі болады ғой. Біреуі тұйық болуы мүмкін, біреуі ашық болуы мүмкін. Тұйық адамдар көбінесе эмоциясын білдірмей жатады. Жаңағы ашық адамдар өмірі күліп, бір нәрсеге қуанып, тез жылап қалып, сезініп тал дейміз ғой. Эмоционалды келіп жатады. Бұл жалпы эмоцияның түрі болып санала ма? Әрине, ол енді эмоцияның түрі, ол сезімдер мысалы да біздің бойымызда ертеден қалыптасады, ол біздің тәрбиемізбен келеді мысалы. Сезімнің де өзінің түрі бар, ол өте күрделі процесс мысалы. Сезімді алып қарайтын болсақ та, біз адамдардың, ол біз қоғаммен, адамдармен қарым-қатынас қажеттілігінен туындайтын жан қуаты ғой. Және мысалы эмоция ол өзгеріп, өзгеріске ұшырап отырса, мысалы мына қоғамда қаншама адам бар,
олардың алуан түрлі, олардың мінез құлықтары, олардың эмоциялар әр, мысалы, бірақ жаңағы олардың біздің бойымызда кездесетін, мысалы, мұңайу, қуану, шаттану, күлу, басқа да осындай эмоциялар, бұл біздің жалпы жан дүниемізде бір болып кездеседі. Ол ешқандай біз одан қашып құтыла алмаймыз, ол өзге, жаңағыдай бізден кетіп қалмайды. Біз үнемі ол өмір сүру барысында біз эмоцияларды бірге өзімізбен алып жүреміз, мысалы. Және сол эмоцияларды, жаңа айтқандай, жағымсыз және жағымсыз әртүрлі эмоцияларды, біз жаңағы жағымсыз эмоцияларымызды көрсетпей, жағымды эмоцияларымызды жаңағыдай дамытып отыруымыз керек. Ер мен әйел эмоциясы, ер адамдар көбінесе эмоциясын ашу арқылы, агрессия арқылы шығарып жатады. Немесе әйел адамдар нәзік келгендіктен тек ұрсып, немесе жылап қалып жатады. Осыны талдап бере аласыз ба? Бүгінгі таңда меніңше ер адамдардың эмоциясын шығаруы көп сияқты. Қалай ойлайсыз? Енді бұл жерде ер адам, әйел адам ол бір тұлға. Ол жерде тек олардың айырмашылығы жынысында. Әйел адам, ер адам деп бөлінеді ғой. Енді біз енді ертерек тарихтарға үңілетін болсақ, жалпы ер адамдар ол көбіне өзінің эмоциясын шығара алмайды. Ол мысалы өзінің эмоциясын шығарып жылайтын болса, ол бір, оған бір, оны мазақ етіп бір күлетін сияқты болып көрінеді, ол көбінесе ішіндегі жарасын, ішіндегі өзінің мұңын шығара алмай, ішінде қалып қойып жатады. Ол біздің қазақтың қоғамында да кездескен дүние. Неге? Себебі ер адамдарды жалпы ер жүрек, батыр, елдің қорғаны, отанын, елін, жерін қорғайтын азамат деп жоғары дәрежеге қойған ғой. Сондықтан ер адамдар мысалы өзінің эмоциясын білдіре алмаған. Олар тек қана жаңадай әйел адамдарға қарағанда олар ақылмен шешеді барлығын. Ал әйел адамдар олар жүрекпен шешеді. Яғни жүрекпен қабылдайды, эмоциясын бірден білдіреді. Ал ер адамдар эмоциясын бірден шығара алмайды. Оны ұят санайды, мысалы, эмоциясын шығаратын болса, жылайтын болса, мұңаятын болса, ол өзіне бір, ол бір әлсіздік деп санайды. Сондықтан бұл біздің жалпы тарихқа дүңілетін болсақ, ер адамдар эмоциясын жасырып қояды. Остан келіп ол өзінің түпкі санасында жаңағы түпкі санасында әртүрлі жаңағы осындай эмоционалды бұзылыстар пайда болады да, соны сақтап келеді жылдар бойы. Көбіне адамдарда жаңа эмоционалды өшу, выгорание деген болады, иә? Сондай адамдар жаңа ер адамдар әсіресе сондайға ұшырайды, себебі жаңа өзінің дер кезінде мұңын ешкімге айта алмайды, ұят санайды, мысалы, шығара алмайды, ішіндегі өзінің жан сырын ешкімге ақтара алмайды деген сияқты, содан келіп адам өзі тоқырауға ұшырайды, мысалы. Ал әйел адамдар көбінесе ол әртүрлі жағдайға, ситуацияға байланысты. Әйел адамдар жаңа айтқандай жүрекпен қабылдайды ғой, олар тез эмоцияға берілгіш болып келеді. Олардың жаңа бұл жерде енді олардың айырмашылығы жаңа жынысында деп айттық қой, дегенмен енді қазіргі біз дамып келе жатқан қоғам болғаннан кейін біз осыны жеткізуіміз керек. Жалпы ер адам да өзінің эмоциясын дер кезінде шығарып отыру керек. Әйел адамдар енді эмоциясын шығарады, ол сол сияқты, сонда ол ешқандай бір ауруға ұшырамайды, мысалы эмоциясын дер кезінде шығара білсе, немесе жаңағыдай психологқа барып өзінің терапиясын алатын болса, бұл жерде жақсы өзінің жаңа эмоциясында бір жақсы түзілулер болады. Эмоциясын жасырған адам ауруға шалдығады деген бар екен, бұл рас па? Әрине, эмоциясын жасырған адам өзінің мысалы қуанышын, мұңын шығара алмаған адам, ол жаңа айтқандай өзінің бейсанасында ол оқиғалар қалып қояды. Мысалы балалық кезден бастап қалып қоюы мүмкін эмоциясын шығара алмағандықтан. Ол келе-келе жаңағыдай үлкен бір проблемаға айналуы мүмкін, онымен егер өзімен жұмыс жасай алмаса. Сондықтан жалпы мысалы жүйке жүйесінде де болады әртүрлі ашулану, мысалы күйзеліс, әртүрлі жаңадай режимнің бұзылуы деген сияқты, бұл адамның иммундық жүйенің әлсіреуіне әкеліп соғады. Ал егер адам жалпы өзімен жақсы жұмыс жасай білетін болса, денсаулығын ойлайтын болса, эмоцияларын шығарып онымен жұмыс жасай білу керек. Жаңа айттық қой, өзінің эмоцияларын түсініп, қабылдап, танып, иә, өзінің эмоциялық сауаттылығын арттырып, әр кезде психологиялық тұрғыда өзіне көмектесіп, нағыз енді әлі келмей жатса, жаңа психолог маманның терапиясынан өту де маңызды. Немесе жаңадай әртүрлі
денсаулығында, мысалы, адам өзінің физикалық тұрғыда эмоциясын түсінуі мүмкін, бірақ оны сөзбен айтып шығара алмауы мүмкін, ауызбен айтып жеткізе алмауы мүмкін де, ол, мысалы, оны сол тілмен айтып жеткізу керек, мысалы. Тілмен айтып жеткізе, ол ішіндегісі шығады, мысалы. Немесе адам өзінің жаңа үңілу керек. Неге мен эмоциямды шығара алмаймын? Мүмкін мен денсаулығымда бір жерім ауырып жүрген болар, менің мысалы денсаулығым осыны маған не істемейтін болар, білдірткізбейтін болар деген сияқты. Сондай сәттерде жалпы адам денсаулығын ойлайтын болса, бірінші кезекте өзінің эмоциялық саулығын жақсарту керек деп ойлаймын. Себебі бізде жаңа айттық қой, әртүрлі адамдар бар. Біз эмоциядан ешқандай қашып құтыла алмаймыз. Онымен біз қайта сол эмоциямызды жақсы жаққа бұрып отыруымыз керек. Енді әртүрлі ситуацияларға байланысты жалпы адам әрқашан өзін дамытып отыру керек. Енді мысалы адам ашуланып тұрған кезде, иә, эмоциясы көрініп тұрады ғой, бірақ сөйлеген кезде ол жерде эмоциясын қатты көрсетуге болмайтын жағдайлар болады, иә. Қатты айтып қоймау керек, жаңағы жаймен жеткізу керек, жаңа өзіңіз айтқандай. Эмоция мен ақылды қалай байланыстырамыз жалпы сөйлеген кезде? Енді адам ақылға бағыну керек қой, әр уақытта ақылға бағыну керек, жүрегін тыңдай білу керек мысалы. Иә, адам бұл жерде де бір өте көрегенділік, адамның бойына байсалдылық, сабырлық деген қасиеттер керек деп ойлаймын. Себебі адам мысалы қанша жерден мысалы ол бір ашуланып тұрса да, немесе ол оны бір адамда ренжітсе де, оның сыртынан сөз айтса да, мысалы ондай кездерде тіпті жауап беруге әрекет етпеу керек мысалы да. Ол жерлерде жауап бермеу керек, себебі ол адам өзінің біріншіден денсаулығын ойлау керек. Және ол жерде эмоциясын жаңа даналықпен, көрегенділікпен ойланып барып шығарса, жаңа мен не үшін ашуланып тұрмын, мысалы ол маған керек па, мен мысалы неге бұл менің осы эмоция шығаратын кезім ба деген сияқты жағдай, мен неге өзім денсаулығымды ойламай тұрмын деген сияқты, адам кішкене эмоциясын шығарайын деп жатқанда да сәл үзіліс жасау керек. Адам өзін ойлау керек. Өзін ойлау керек, иә. Бұл енді жаңа айтқандай, әр адам әртүрлі болып келеді, бірақ эмоциялар бірдей. Қорқыныш, ашу, мұңаю, марқаю деген сияқты, жирену мысалы. Эмоционалды адам сырттай байқала ма? Эмоционалды адам сырттай байқалады. Неге? Себебі ол кейде ашуланбайтын нәрсеге ашуланып қойып жатады. Тіпті кішкентай түймедей нәрсені түйедей етіп, үлкен проблема етіп көрсетеді. Немесе жаңадай өзінің қай жерде қалай сөйлеу керектігін аңғармай қалады. Сондай сәттерде жаңа өзінің эмоционалдығын байқатып қояды. Яғни сырт көзге бірден байқалады дейсіз, иә? Енді дәл осы эмоцияның жас ерекшелігіне байланысты бөлекші. Иә, эмоциялар жалпы жаңа айттық қой, ер адамның эмоциясы, әйел адамның эмоциясы, енді қазір балалардың эмоциясы, иә, балалардың эмоциясы жалпы қалыптасып келе жатқанда ата-ана онымен жұмыс жасау керек. Ата-ана жалпы жаңа айтқандай, біздің қоғамда жалпы біздің тарихқа үңілетін болсақ та, біздің ер адамдар өзінің эмоциясын білдіріп шығара алмайды дедік, иә. Сол сияқты қазіргі балаларды да кейбір ата-аналар жаңағы ер баласын әсіресе эмоцияңды көрсетпе, мінезіңді көрсетпе деген сияқты баласын тұншықтырып тастайды мысалы. Немесе қыз балаға ондай қарым қатынас жасамайды, яғни тең құқықты қарым қатынас жасамайды. Көбіне баланы жаңадай сондай оның эмоцияларын тыйып тастайды. Ол дұрыс емес, ол керісінше баланың дамуына, эмоционалдық жағдайының жақсы болуына кері әсерін тигізеді. А бала не істейді, мысалы ата-ана бұл жерде баламен жалпы эмоциясын түсінуге, мысалы балам сен бүгін неге жылап тұрсың, мысалы аяғыңды ауыртып алдың ба, неге сен ренжулісің, мысалы соны барлығын сұрап тілдесіп баласымен жақсы қарым қатынас орнататын болса, баланың да ата-анаға деген сенімі артады. Я менің сенетін адамдарым бар, я менің қолдау білдіретін адамдарым бар, маған жанашыр болатын адамдар болды, даладан іздемейді ешкімді. Ол өзінің ата-анасы, оның тілін тауып тұр, оның эмоцияларын түсініп тұр. Соны танып түсінуге балаға ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін ата-ана ғой, енді үлгі тұтатын, үйрететін тұлға. Сондықтан балаға сол жас кезінен бастап жалпы айтпау керек, мысалы жылама, сен еркексің ғой деген сияқты, ер батырсың сен, жаңадай ертең елдің қорғауы. Ол жерде оған байланысты емес, ел қорғауда, отан қорғауда, отбасының билеушісі болуда, ол жерде тек қана эмоцияларын дұрыс бала қалыптастыру керек. Баланың эмоциясынан бөлек үлкен ата-әжелеріміздің эмоциясы, иә, үлкейген кезде ол кісілерде жас балаша ренжіп қалады, қуанады, жалпы бұл қалыпты нәрсе ме психологияда?
қалыпты нәрсе, енді бұл жерде жалпы кейде кей жағдайда біз болады, кері әсерлерде болады. Мысалы, біз ата-анадан да кейбір эмоциясына баланы қорғауымыз керек болады, баланы ата-әженің де теріс эмоцияларынан қорғауымыз керек болады. Енді ол әртүрлі ситуацияға байланысты. Ол бір жаңағы өзгермейтін нәрсе емес, ол өзгеріп отырады деді қой, эмоция дегеніміз. Сондықтан енді ол жерде жалпы өзінің адамның бұл тәрбиемен өмір сүру салтымен келетін нәрсе ол. Сондықтан біз жаңадай бірден олай шешім қабылдап айта алмаймыз. Ал отбасының бұзылуына эмоция әсер ете ме? Әрине әсер етеді отбасының бұзылуына. Неге? Себебі мысалы сіздің қасыңызда жас жаңа жұбайлар бір бөлмеде отырады, олар бір үйде өмір сүреді, бір ауаны тыныстайды деген сияқты. Мысалы, ері ашуланатын болса, ренжіп отыратын болса, оның ашуы, эмоциясы 2 минуттан кейін қасындағы адамға беріледі. Ол дәлелденген дүние. Ол беріледі. Сөйтіп жаңағыда екеуінің арасында ұрыс-керіс, дау-жанжал пайда болады. Енді бір-біріне жаңда келіспеушілік, түсініспеушілік пайда болады да, содан кейін ары қарай жаңа отбасының шырқының бұзылуына әкеліп соғады. Сондықтан бұл жерде жаңадай ер азаматта, әйел азаматта да, азаматшасында жалпы өзінің эмоциясын басқара алу керек. Мысалы, кейбір жағдайда болады, бір нәрсеге жауап беру керек болса, оған дұрыстап жауап беру керек қой, бірақ керісінше жаңадай әй өзің ал немесе қырсықтықпен, сондай бір өзінің бір мінез құлқының бір тұрақсыздығының әсерінен, жаңағыдай өзінің көңіл күйінің тұрақсыздығының әсерінен де сондай бір араларында жаңағыдай бір-бірінің сөзін көтер алмай қалып жатады, немесе бір-біріне қандай мәміле, бір-біріне қандай қарым қатынас жасау керектігін олар қалыптаспаған, ол жағынан бір төмендеу болуы мүмкін де. Сол кезде жаңағыдай бір-бірін түсініспей үнемі жаңағыдай ұрыс керіске, үнемі жаңа кикілжіңге, бір-біріне жаңағыдай сыйластық көрсетпеуге деген сияқты да, бір-бірінің сырын ұғынбауға, бір-бірінің арасында эмпатия жоқтығына, бір-бірінің жаңағыдай сөйлесіп, сырласып, бір-бірімен отырып, бір дұрыстап ашық әңгімелесуге дейін бармайды мысалы. Бірақ ондай жағдайлар болуы мүмкін ғой, себебі екі бөлек тұлға, екеуі екі бөлек отбасында тәрбиеленген, екі бөлек ата-ананың тәрбиесін алған, екеуі де бір үйдің еркесі деп те айтуға болады, екеуінде де бөлек эмоция, жаңағы эмоциясы бір-біріне берілуі бұл қалыпты нәрсе ғой. Енді адам бірақ әрқашан өзін дамытып отыру керек қой. Мен енді осындаймын туғанымнан деп өзгермейтін мінез жоқ дейді ғой. Үнемі мысалы сол сияқты эмоция да өзгереді да. Бір тек мен осындаймын екен деп әрқашан қоғамда ондай бір орын алып жүруге болмайды. Адам жалпы әртүрлі ситуацияға байланысты бейімделу керек, өзгеру керек мысалы. Өзін бір жақсы жақтарынан көрсете білу керек, өзінде жақсы эмоция тудырып отыру керек әрқашан. Адамның жүзі де жылы болу үшін, адамның жалпы жүріс тұрысы да әдемі болу үшін, жалпы өзінің эмоциялары соған сай болу керек қой. Мен енді еркемін, басқамын деген, мен ондай үйренбедім деген сияқты жалпы қатып қалған дүние жоқ, барлық нәрсені өзгертуге болады. Енді эмоция мен мимика туралы айтайық, иә? Адамның мимикасы, яғни бет әлпеті, адамның ішінде не болып жатыр, сол негізі беттен көрінеді, иә? Жалпы мимика мен эмоцияның байланысы осы деп ойлайсыз ба? Енді біз көбіне эмоцияға берілген уақытта, эмоция бізде туындайды ғой, енді эмоция өзгермелі деп айтып жатырмыз, ол әртүрлі ситуацияларға байланысты шығып отыратын біздің процесіміз. Сондықтан бұл жерде эмоциямен қатар кейде біз ашуланғанда, кейде біз ренжігенде, кейде бір артық айтып қойғанда біздің түр әлпетімізден көрініп тұрады оның барлығы. Мимикамыз соған қарай жыбырлап тұрады мысалы. Егер біз өзімізбен жұмыс жасай алатын болсақ, эмоционалдық интеллекті бізде жоғары болатын болса, біз өзіміздің эмоцияларымызды тани алатын болсақ, біздің мимикаларымыз да әдемі болады, жақсы болады. Ал егер жаңағы жағымсыз эмоцияны көп білдіретін болсақ, онда мимикаларымыз да көрініп қалады. Жағымсыз эмоция бұл қабақ түю. Жағымсыз қабақ түю, бетті тыржиту, үнемі қабағын ашпау деген сияқты да, ренжу, көңілі толмау, мысалы бұл біздің эмоцияларымыздан көрінеді мысалы. Жағымсыз эмоция, қымбатты көрермен, бұл бет әлпетіңізге әжім,
Әжімсет ол бірден, бір жаңа денсаулығымызды, жастығымызды, біздің сұлулығымызды, эстетикалық талғамызды құртатын дүние. Сондықтан мимикамызды біз өзіміздің жағымды эмоциямен байланыстырып, үнемі жаңдай жадырап жүру, күліп жүру мысалы, қандай жағдай болмасын мысалы өзіміздің тезінемізді реттеу жаңағы. Ең басты адамның өзінің қолындағы барлық нәрсе, ол біреуге байланысты емес, біз өзіміздің жалпы, өзімізді аяйтын болсақ, өзіміздің денсаулығымызды ойлайтын болсақ, біз әрқашан өзіміздің эмоциямызбен жұмыс жасаған дұрыс. Адамдағы көңіл күйдің бірі бұл жылау. Жалпы осы жылау эмоцияға жата ма? Жылау ол эмоцияға жатады, тікелей жатады. Себебі біз мысалы жылау ол екі түрлі себепті болуы мүмкін. Біреуі қуанғанда, қуаныш сезімінің андай эйфория дейді ғой, жақсы бір әсердің қуаныштан көзі жасалды, жасы шығуы мүмкін. Ал кейбір уақыттарда біз ішімізде бір мұңаюдан, ішіміздегі бір сондай қалып қойған эмоциялардан, шықпай жатқан бір сондай жарақаттардан бізге көзімізге жас үйірілуі мүмкін. Ол да бір жаңа эмоцияның бір түрі, жалпы сол көңіл күйімізге әсер ететін дүние бұл. Енді әрине мысалы жылағанда да бұл көңіл қуанышты бір сондай сәттерде жылаған өте денсаулыққа пайдалы екен негізінен. Енді жалпы бұл сезімге жатпайды, бұл кәдімгі тікелей эмоцияға жатады. Тікелей эмоцияға жатады. Тағы бір нәрсе, бізде ер мен әйел эмоциясына тағы айналып келеміз ғой. Жалпы әйел адам көбінесе жаңағы сезімтал келеді дедік, эмоциясын тез көрсетеді дедік. Осы тұрғыда жаңағыдай отбасылық кикілжіңдер көбінесе осы әйел эмоциясына туындайды деп ойлайсыз ба? Енді жаңа ер азаматтар эмоциясын көп көрсете білмейді, олар барлығына сабырмен, кішкене шыдаммен, сондай бір немен қарайды ғой. Ал әйел кісілер олар жаңа жүрекпен қабылдайды дегеннен кейін, олар тез эмоцияға берілгіш, сыңғыш болып келеді. Бірден тек байбалам салып, жаңағыдай бірден әй-шай жоқ, жаңағыдай тез несеп кетеді, сондай күйге еніп кетеді. Сондықтан бұл жерде тек қана екі жақты қарау керек, енді екі жақты қарау керек. Тек әйел адамды ғана кінәлі санамау керек. Жалпы ол ер адамда да кейде болып жатады, мысалы ашулану, әр отбасында жағдай әртүрлі ғой мысалы. Соған байланысты, өмірлік ситуацияларға байланысты. Жалпы кішкене ер адам ашуын тез білдіретін болса, әйел адам кішкене басылып, әйел адам кішкене бір көрегенділікпен, парасаттылықпен, даналықпен бір өзінің кішкене эмоциясын еңсеру керек. Ал әйел адам сондай мінез типі сондай болатын болса, ол адамның жаңа мінез бітістері, темпераменті сондай болатын болса, керісінше ер адам оның енді бір-бірінің несін тілін табуға, түсінісуге тырысу керек деп ойлаймын. Себебі олар енді өмірде бір-бірін таңдап қалағаннан кейін өмірдің соңына дейін бірге болатын адамдар ғой. Сондықтан осындай бір-біріне жалпы эмпатия болу керек әр уақытта. Енді біздер күнделікті өмірде әуен тыңдаймыз, иә? Негізі жағымды әуен тыңдаған адам күні бойына жаңағы көңіл күйі өте жақсы болып жүреді. Енді мысалы біздер мұңды ән тыңдасақ белгілі бір жағдай есімізге түсіп кетеді, неше түрлі эмоциямыз шығып кетеді, сол жерде тіпті жаңа сіз айтқандай жылап та қалып жатамыз. Негізі әуеннің эмоцияға қатысы бар ма? Эмоцияға қатысы бар. Жалпы жағымды әуендер, жалпы жақсы бір шырқалатын әндер бар ғой. Ол әндер жалпы біздің бойымыздағы әртүрлі сезімдерді билейді, иә? Әртүрлі сезімдерді туғызады. Мысалы, отанға деген, жалпы ата-анаға деген, қасымыздағы достарымызға деген, мысалы, осындай әртүрлі сезімдерімізді тудырады. Сондықтан жалпы әуеннің де естісі бар, есері бар дейді ғой. Жағымды әуендерді тыңдайтын болсақ, бұл біздің құлақ құрышымызды қандырып, жалпы біздің көңіл күйіміздің күн ұзаққа жақсы болып жүруіне септігін тигізеді. Ал егер мән мағынасы жоқ, жаңағыдай сондай бір мұңлы әуендер тыңдайтын болсақ, онда ол бір әртүрлі ситуацияларды есімізге түсіріп, кейде бір анамыз өмірден өтіп кететін болса, ана туралы ән шырқайтын болса, ол да біз көзімізге жас үйіріледі деген сияқты. Да сондай жалпы осы жерде эмоцияны тағы да айтамын, түсініп жалпы сезіну керек, шығару керек оны. Жаңа сезім деп айтып кеттік, иә? Сезім деп айтып жатырмыз. Жалпы адамның ішкі күйі ғой бұл да. Адам бір нәрсені сезеді, белгілі бір нәрсені сезіну арқылы сол нәрсені жүрекпен жасауы мүмкін. Жалпы сезім дегенге өзіңіз қандай анықтама берер едіңіз?
сезім бұл адамның белгілі бір қажеттіліктерінен туындайтын қарым-қатынасты білдіретін жан қуаты ғой. Мысалы, эмоция ол өзгеріп құбылысқа ұшырайтын болса, сезім ол тұрақты процесс. Мысалы, мен айтатын болсам, мен қорқып тұрмын, мен қобалжып тұрмын деп айтатын болсам, ол менің эмоциямды білдіруі мүмкін. Ал егер мен неден қорқып тұрмын, не себеп болуы мүмкін дейтін болсам, ол жаңағы эмоция сезімді тудырады. Яғни мен мысалы бүгін тест тапсыруым керек, мен соған бір әсерленіп тұрмын. Тест тапсырғанда қазір мен дұрыс жауап бере алмай қаламын деген сияқты адамға бір кейде бір қорқынышты ойлар келеді ғой. Я сондай кездерде жалпы эмоция ол сезімді туғызып отырады. Бұл жерде екі түрлі жағдай. Біз эмоция мен сезімді ешқашан шатастырмауымыз керек. Мысалы, сезімнің 4 түрі бар. Ол күрделі процесс. Мысалы, адамгершілік. Бұл үлкен тақырып дейсіз, иә? Иә, адамгершілік, мысалы, эстетикалық сезімі, және адам интеллектуалдық сезімі деген болады. Ақыл оймен байланысты, біліммен байланысты адамның. Мысалы, эстетикалық сезімді айтатын болсақ, ол, мысалы, біздің мына өмірді қабылдай алуымыз, өмірден жақсы нәрселерді көре білуіміз, айналамыздан жақсылықты, сұлулықты, әсемдікті көре алуымыз, да, өзіміздің өмірімізге де ол бір жақсылыққа келетін дүние ғой. Сондықтан бұл жерде жалпы осы сезімді де біз өзіміз бойымызда тәрбиемен байланыстырып, соны қалыптастырып отыруымыз керек. Егер ол нәрсе бізде ақсап жататын болса. Ал егер жаңағы интеллектуалдық жағдайымызда біз біліміміз болады ғой, зиятты адамдар, өте мына телефонды ойлап тауып атқан адамдар, әртүрлі жаңағы ғылыми техникаларды ойлап тауып атқан адамдар, олар жаңағы интеллектуалдық сезімі өте жоғары адамдар болып есептеледі. Ал егер жаңағы бізде тікелей эфирдің уақыты аяқталып қалыпты. Сезім деп бөлек үлкен тақырып. Иә, ол бөлек тақырып. Келесі шығарылымда дәл осы тақырыпты міндетті түрде талқылайтын боламыз. Енді қорытынды сөз, бір-екі ауыз сөз болса, жалпы эмоциясын басқара алмайтын адамдарға қандай ақыл кеңес берер едіңіз? Эмоцияны басқару өте маңызды. Адам өзінің эмоцияның тілін түсіну керек, өзінің мына жаны мен тәні баланста болу керек. Адам өзінің жан дүниесін түсінбеген уақытта ол ешқашан өзінің эмоциясын да түсіне алмайды. Сондықтан адам өзінің эмоциясын түсіне білу керек. Және егер ол өзімен жұмыс жасау керек, мысалы, жақсы дүниелерді ойлау, жақсы жерлерді аралау, саяхаттау, жақсы өзінің жақсы істерімен айналысу деген сияқты, иә, осындай маңызды дүниелерді алдына бір жоспар қойып, соны бір тыңғылықты орындаса да адам өзінің ол ағзасы оған рахмет айтады. Яғни адам қаншалықты жақсы ойласа, жағымды эмоция. Иә, жаңағы біздің ішімізде жатқан негативті ойлар, неше түрлі жаңағыдай көңіл күйдің бұзылуына әкелетін себептерді біз қоқыс жәшігіне тастауымыз керек те, керісінше позитивті ойлауды біз алға қоюымыз керек. Сол позитивпен өмір сүруіміз керек. Көп рахмет. Сонда біздің денсаулығымыз да жақсара түседі. Көп рахмет, аңсағаным Маратқызы. Бүгінгі біздің эфир уақытымыз шектеулі, сондықтан да енді шақыртуымызды қабыл алып, студия төріне қонақ болып келгеніңіз үшін сізге көп рахмет. Сіздерге де рахмет. Қымбатты көрермен, жалпы үнемі жақсы ойлап, жағымды эмоцияларға бөленіп жүріңіздер. Себебі жағымсыз эмоция тек қана сізге зияннан басқа ештеңе бермейді. Атырау арнасы әрдайым қосулы болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.